Абай Құнанбайұлы, Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Алланың өзі де рас, сөзі де рас. Рас сөз еш уақытта жалған болмас. Көп кітап келді Алладан оның төрті, Алланы танытуға сөз айырмас. Аманты оқымаған кісі бар ма? Уәкит әбихи деген іс бар ма? Алла өзгермес, адамзат күнде өзгерер, жарлық берді ол сіздерге сөзі ұғарға. Замана шаруа мінез күнде өзгерді, оларға кез-кезмен нәби келді. Қағида шариғат өзгерсе де, тағриф Алла еш жерде өзгермеді. Күллі мақұлық өзгерер, Алла өзгермес, ахли кітап бұл сөзді бекер демес. Адам нәпсі өзімшіл мінезбенен, бос сөзбенен қастаспай түзу келмес. Махаббатпен жаратқан адамзатты, сенде сүйі ол Алланы жаннан тәтті. Адамзаттың бәрін сүйі бауырым деп, және хақ жолы осы деп әділет. Осы үш сүйі болады имани көл. Иманың асылын үш деп сен тақиқ біл. Оландағын үшеуін таратып бақ, басты байлар жолына малын түгір. Дінде осы, шын ойласаң тағата осы, екі дүние бұл тасты хақтың досы. Осыларды бұзатын, және үш сипат, пайда, мақтан, әуес қой, она шошы. Руза, намаз, зекет, харж, таласы, зіз, жақсы болсаң жақсы тұт бәрін тегіз. Бастапқы үшін бекітпей соңғы төрті, қылға менен татымды бермешіміз. Бас жоғары жаралған мойын төмен, қарашы дене біткен ретімен. Істің басы ретін танымақтық, иман білмес тағатты қабыл демен. Имандар ғибадан сөз қозғаған, қузнасымен иман білді ойлаған. Иманның тазалығын жақсы ұқтырмай, сұрттың ғанша жұсады іші оңбаған. Алла мінсіз әуелден пайғамбарға, мүмін болсаң, үйреніп сенде ұқсақ бақ. Құран рас, Алланың сөзі дүр, ол тәуелін білерлік қылымыңшақ. Алланың пайғамбардың жолындамыз, ынтымазды бұзбастық иманымыз, пайда мақтан әуіз қой шайтанысы, қаны біздің нәпсіні тиғанымыз. Мүмін болсаң әуелі иманды бол, пендеге иман өзі ашады жол. Шын ойланда таза ойла бір иманды, мұнафиқ намаз қылмақ қой мағлұм қой ол. Алла ішіңді айтқызбайды біледі ойла, пендесіне қасық пен гына қойма. Рас пенен таласпа мүмін болсаң, ойла айттым адамды ғатын жойма.